Мен қазір қалай Binance пен P2P арқылы криптовалюта сатып алуға болатынын көрсетем. Ол үшін осы Binance'тың сайтына өтеміз және купить криптовалюту дегенді басамыз. Енді P2P дегеніміз не? P2P деген мысалға мен біреуге ақшаны жіберем, оның орнына мен қандай да бір криптовалютаны сразу сол адамнан алам. Енді криптовалютаны алу үшін бізге доллардың сол криптовалютада тұру керек, мысалға BUSD, USDT, USDC деген секілді. Оны алудың бірнеше жолы бар. Соның қарапайым жолы мысалы кредитный карта. Бірақ бұны мен алған қатты выгодно болмауы мүмкін. Бұл жерде комиссия бар деген секілді, басқаша курсы және қымбаттау болуы мүмкін. Сондықтан P2P дегенді қолданамыз. Енді бұл жерден біз осындай мысалға USDT немесе BUSD сатып аламыз. Одан кейін сол криптоға басқа криптовалюталарды сатып алуымызға болады. Қазір мен оны қалай жасайтынын көрсетем. Мына жерде қарап отырғанымыздай курсы 470, яғни мына жердегі доллардың криптовалютадағы курсы мына жерде 470 деп тұр. Осыны аламыз және мына жерде қалай оплата жасаймыз. Бұл жерде оплата жасау процесі былай. Мен мысалы мынаны сатып алғым келеді, мына жерде бізге бір шотты береді, мен сол шотқа, мысалы Каспий Голд болатын болса, телефон арқылы ақша аударам. Ол кейін ақшаны түсті, мен жібердім деп айтам, ол алады маған криптоны жібереді. Бұл жерде транзакция жасау, яғни ақша сатып алу, безопасный, бұл жерде гарант ретінде осы Binance-тың өзі тұр. Мен купить дегенді алам, немесе сатқым келетін болса, продать дегенді басам, маған купить. Және минимальный сомма 15 мың дейік, біз 15 мыңға сатып алып көрейік, поиск. Және оплата Каспий банк деп тұр. Және назар аударыңыз, мына жерде Каспий банк немесе халықта басатын болсаңыз, кейбір жағдайда выгодно болуы мүмкін, немесе невыгодно болуы мүмкін. Мысалы 471 халық банкте. Евразийский банк бар, мысалға 470. Мына центіне де назар аударыңыз, егер көп алатын болсаңыз, бұда біраз экономить етуге болады. Және все способ оплаты дегенді басатын болсаңыз, ең выгоднысын шығарады. Бұл жерде Каспий банк бар және Центр кредит банк деп тұр. Біз осы адамнан сатып алайық және мына жерде қанша пайызы орындалды. Мынау желательно 98%-дан жоғары болған дұрыс. Ал егер мынау өте аз болатын болса, бұл уақытында орындамайды, сондай проблемалар болуы мүмкін. 470-тен сатып алайық. Енді видеоны қай уақытта көріп отырғаныңызды білмеймін, енді доллардың курсына байланысты. Кейін мысалы 500 болуы мүмкін, 450 болуы мүмкін деген секілді. Бірнеше апта бұрын мысалы 450 болған. Мен 15 мың теңгеге сатып алғым келеді, бірақ өкінішке орай мына кісінің шотында ақша таусылыпты. Біз жаңа әңгімені ұрып отырғанда міне поиск. 470-ге 87 және шотында 48 доллар бар мына кісінің. Қазір тез-тез алып алайық. Егер арзан болатын болса, бұл қазір тез-тез өтіп кетуі мүмкін, сондықтан алуымыз керек. Мына условия дегенді аламыз. Басқа адамның шотынан аударуға болмайды. Егер мысалға менде Ертай деп тұрса, Ертай деген адамнан ақша түсу керек. Үшінші жақ деген басқа адам ол. Және міне ИП немесе ТО-дан оплата қабылдамаймын. Соны ескеру керек. Мына жерде не жазылып тұр, соны алдын ала оқып алыңыз. Одан кейін міне FIO деп тұр, яғни мен Ертайдан келсе, демек Ертай деген адамға ғана сатам деп тұр. Басқа жағдайда бір мошенник болуы мүмкін, қысқасы кейін. Оларға да проблема керек емес, сондықтан үшінші адамнан қабылдамайды. Мен қазір 15 мың дедім міне. Және Каспий банкпен, немен Евразийскиймен төлеуге болады. Купить. Бұл кісінің де уже шотында что-то ақшасы таусылып қалған ба, түсінбедім. Недостаточно баланс объявления, выберите другое объявление дейді. Нифига себе жарайды. 471 болып кетті уже. Көріп отырмыз ғой, тез-тез мен даже үлгермей жатырмын. 15 дейін 471-ден алып жатыр уже. Немесе BUSD дегенді басып көрсеңіз болады, сол жақта мүмкін выгоднысы болуы мүмкін. Енді біз мына кісіге ақшаны аударуымыз керек. Құралаев Асқар. Мен голдты ашам. Просто голдта перевод дегенге барасыз, ана жерге ақша жібересіз, болды. 15 мың десек, демек 15 мың жібереміз. Каспий клиентіне карта номері 4400 4301
31 19 37 Асқар К деп шықты, ана жерде міне Құралаев Асқар деп тұр. 15 мың. Так, 15к лақтырам картасына. Окей, аудардық. Оплачено далее. Мен төледім дедім бұл кісіге. Ар жақта ол кісіге ескерту келеді. Где-то бір мына жерде почему-то 5 сағат деп тұр, обычно 15 минут сондай деп тұру керек. Қазір енді қашан подтверждение жасайтын білмеймін. Қазір мен уақытты қиып тастаймын. Мен даже қиып та керек емес, мына жерде міне тез ана кісі подтверждение жасады. Менің шотымда енді 31 USDT бар. Тағы жаңа айта кететін дүние, обязательно USDT сатып алу міндет емес. Мысалға BUSD сатып алуға болады, Ethereum немесе Shift деген секілді. Мысалы BUSD-ны көрейік. Қанша? 472, бұл енді қатты выгодны емес екен міне. Доллардың курсы өскен кезде мыналардың да курсы өседі, соны ескеріңіз. Доллар мысалы арзан кезде сатып ала салуға болады. Былай, цифровой доллар сатып алудың өте қарапайым жолдарының бірі. Міне 15 мың теңге. Өкінішке орай жаңағы объявлениелер жоқ еді. Міне уже новыйдан объявление шығып жатыр, жарайды енді бір 471-ден біз алдық. Енді мен жаңағы долларға басқа криптовалюта сатып алуым керек, цифровой долларға. Ол үшін торговля дегенге барамыз, спот дегенге басам, осы жерден аламыз. Енді осы жерге өттім, мына экран қара болғандықтан менің де бетім дұрыс көрінбей қалды, жарайды. Осы жерге өттік, бұл жерден біз криптовалюта сатып ала аламыз. Бізге бірінші қандай крипто сатып алу керек, соны қарайық. Ол үшін мен CoinMarketCap'қа мына жерге не жазарым білмеймін дейтіндер бар. Мынау жай ғана криптоның қысқарған түрі. Бізге қандай криптовалюта керек, біз соны мына жерге жазамыз. Мысалға, енді өзіңіз білетін болсаңыз, жазбасаңыз да болады. Мен мысалын келтірейін. Мына жерде мысалға маған айтады, биткоин керек дейді. Так, бүйтіп іздеуім мүмкін. Так, биткоин қайда, биткоин қайда. Сөйтіп таба алмайды да, болмайды. Бұл биткоин BTS деген ол қысқарған түрі. Бізге солай керек. Менің жағдайымда мен Algorand деген криптоны аламын. Мына жерде міне Algo деп тұр. Міне Algo. Демек мен Algo дегенді іздеуім керек. Көшіріп аламын. Поискке қоям Algo. Algo және USDT дегенді басам. Егер сізде доллардың BUSD деген түрі болса, BUSD-ді басасыз. Немесе басқасы болса, басқа. Мен USDT дегенді басам. Не үшін Algo? Маңызды емес. Мен ешкімге рекомендация бермеймін, мынаны ал деп. Просто өзіме ұнап тұр. Мен оны қарап шықтым әрине, бұрында алғам деген секілді. Перевод дегенді басам. Бізде мына пополнение, біз жаңа криптоны сатып алдық. Ол пополнение деген шотқа түседі. Біз мына спотовыйға аударуымыз керек. Біздің ақшамыз міне тұр. Всеоны басам, подтвердить басам. Сол кезде міне мына жерде ақша пайда болады. Қазіргі жағдайда курсы 0,2083 деп тұр. Мен осыған сатып алам, бәріне 15 мың теңгеге, яғни $31.97. Сіз өзіңіздің бағаңызды қойсаңыз болады мына жерде, мысалға 20.77 мен сатып алам деген секілді. Қаншасын ала аламыз? Егер біз 31-де осынша десек, 153 Algo сатып алуымызға болады. Бірақ егер бірден сатып алғыңыз келетін болса, кішкене жоғарылақ цена қойсаңыз болады. Мысалға 79 купить. Уже мен бірден сатып алдым міне. Менің шотымда 153 еще Algo қосылды. Жаңа мына жерде басқаша тұрған. Қазіргі жағдайда менде 305 Algo тұр. Енді мен оны қашан сатып жіберем дейтін болсақ, бұл әрине әркім өзі білет оны. Менің жағдайымда мүмкін қазір 0,20 болып тұр, 50-60 немесе там мүмкін $1 болса деген секілді. Главный минусқа кетпеу керек. Және $2 болса 3 болатын шығар, немесе 4 болатын шығар деп күтуде қатты дұрыс болмауы мүмкін. Кейбір жағдайда сонында ескеру керек. Және мынау рекомендация емес. Өзіңіз мысалы қарап шықсаңыз болады, мына жерде исходный коды бар бұл проектінің. GitHub'та егер сіз өзіңіз технически разбирать ететін болсаңыз, және сайты бар, кім основатель, соның бәрін қарап шығу керек. Мен мысалы бәрін қарап шықтым. Binance'қа тіркелуге арналған сілтеме осы видеоның астында тіркеліп, дәл осылай қарапайым бұл өте бір рет қайталағаннан кейін әрі қарай өте оңай болады. Осылай жұмыс жасап көруге болады.
сілтеме осы видеоның астында.